Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Мынау менің жұмыс орным. Кірпіш құйып жатырмын. 2 станок бар. Қазірше бір станокпен жұмыс жасап жатырмын. Жұмыскерлер жоқ. Алла жазса, болашақта жұмыскерлер болады деген үміттемін. Мына біздің пескоблок деген кірпіштер. 4,5-да 1. 4,5-да 1 қылдырып құйып жатырмын. Күніге 60, 70, 100-ге дейін құйып жатырмын. Аллаға шүкір деймін. Ертең арғындыр Алла жазса, міне кірпішінде айынтыр, ертең бір клиент келеді. Кірпішке 1000 кірпішке алып кетеді. Мына менің құмым биылғы жазда төккен. Биылғы жазға жетейін деп тұр, Аллаға шүкір. Естіп ақырын жұмыс істеп жатырмыз. Кірпіш құйып үйренемін дейтіндер болса, маған хабарға шықсаңыздар болады. Бар білгенімді айтып түсіндіремін. Кірпіш құйылғаннан кейін үстіне салафанмен жауып қойған дұрыс болады, себебі ана цемент қызып буланған кезде кірпіш қатаяды. Сол себепті осылай салафанмен жауып қойған дұрыс болады. 1 сутка тұрған дұрыс. 1 суткада әжептәуір кебеді. Ал менің бетономешалкам. Биыл Астанаға барып сатып алған. Біраз жұмыс істеді бұл да. Оның ішін шаю керек, қазір су құйып. Ішін шайып, жуып төгіп тастау керек.